Түркия ғана емес, тіпті әлемдегі ахуалда қиындап барады. Халықаралық еңбек ұйымының хабарлауынша, дүние жүзінде 2019 жылға дейін жұмыссыздар саны 212 миллион адамға жетеді. Мамандар жұмыссыздық деңгейінің артуын, әлемдік экономикадағы өсімнің бәсеңдеуі, табыстағы теңсіздіктің артуы және өсіп кеткен тұрақсыздық сияқты бірқатар факторлармен байланыстырады. Оңтүстік Азия, Африка, Араб елдері мен Латын Америкасы мемлекеттеріндегі қазіргі жағдай алаңдатарлық. Болжам бойынша аймақтарда мұнай мен газ өндіру салаларындағы еңбек нарығы үлкен зиян шегеді. Бұл елдердегі дағдарыс көбінесе 15 пен 24 жас аралығындағы жастар үшін үлкен соққы болмақ. 2008 жылы басталған дағдарыстан бері 61 миллионнан астам жұмыс орны жоғалды. Ал біздің болжамымыз бойынша жұмыссыздық 10 жылдық аяқталғанға дейін жалғасатын болады. Қазір әлемде 201 миллион адам жұмыссыз отыр. Биыл олардың қатары тағы 3 миллионға өседі. Ал 2019 жылға қарай екі қолға бір күрек таба алмай жүргендердің қатары 11 миллион адамға көбейеді.